7 мамыр Отан қорғаушылар күні Отар әскери базасында Қазақстан қарулы күштерінің тарихында тұңғыш рет жауынгерлік парад өтті. Оған 7000 әскери қызметші, 400-ден астам бронды машина, 86 ұшақ пен тікұшақ қатысады. Сіздер құрлық әскерлерінің барлық қару-жарағынан жауынгерлік атыстарды көріп тамашалайсыздар. Ұшақтар мен тікұшақтардан зымырандар жіберіліп, бомбалар тасталады. Ұшқыштар шынайы шеберлік шыңын бағындырады. Барлаушылар мен арнайы мақсаттағы бөлімшелер кәсібилігін танытады. Ал Каспийде әскери теңіз күштерінің кемелері жауынгерлік атыстарды жүзеге асырады. 7 мамыр күні сағат 11:00-де республикалық телеарналардан қарулы күштердің жауынгерлік парадынан тікелей трансляцияны көріңіздер. Мықты армия, мықты Қазақстан.